Абай жүлдесі республикалық турнирінің өңірлердегі кезеңінде топ жарған 89 құмалақшы Астанадағы финалдық бәсекеде кездесті. Қатысушылар қатарында мәслихат депутаттары, ақпарат құралдары өкілдері мен мемлекеттік қызметшілер бар. Турнирге парламент сенаты мен Қазақстан тоғызқұмалақ федерациясы ұйытқы болды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жарыстың басты мақсаты көшпелілердің көнеден келе жатқан зияткерлік ойынды дәріптеу. Сондай-ақ сайыс Қазақстан мәслихаттарының 30 жылдығына орай және 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарын қолдау мақсатында өткізілді. Іс шараға арнайы барып қатысушыларға сәттілік тілеген сенат депутаты Геннадий Шиповский палата төрағасы Мәулен Әшімбаевтың құттықтау хатын оқып берді. Өзіміздің арманымыз ары қарай осындай қазақи ұлттық салт-дәстүрлік біздің ойындар, бұл біздің мәдени мұрамыздың нағыз коды болып табылады. Сол мәдени мұра кодтың ары қарай дамуы біздің еліміздің болашағымызға ары қарай одан сайын жарқын болашаққа нық қадам жасап, сонымен қатар артымызда жатқан, ежелден жатқан мұраны ұмытпау деген біз өзіміз сондай қағидатты ойланып отырмыз.